Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка во втором классе. Урок 22. Тема урока «Страна моя». Елім менің. Сегодня на уроке ты узнаешь, что такое стихотворение. Научишься подбирать к картинке нужный текст, составлять вопросительные предложения. Бүгінгі сабақта сен өлең дегеннің не екенін білетін боласың. Суретке қажетті мәтінді таңдап қоюды, сұраулы сөйлемдер құрастыруды үйренетін боласың. Задание номер 1. Бірінші тапсырма. Послушайте стихотворение. О чем оно? Өлеңді тыңдаңдар, ол не туралы? Казахстан мой край родной, щедрая земля. Ты всегда везде со мной, Родина моя. Жанабаев. Прочитайте парами выделенные цветом слова. Что вы заметили? Бояумен ерекшеленген сөздерді оқыңдар, нені байқадыңдар? Это стихотворение о родине. Родной мной, земля моя. Бұл сөздердің бір-бірімен ұйқасып тұрғанын байқадым. Как написан текст? В столбик или в строчку? Текст написан в столбик. Послушайте, тыңдаңдар. Стихотворение – это текст, в котором есть рифма. Өлең дегеніміз ұйқасы бар мәтін. Рифма – это созвучие окончания стихотворных строк. Рифма, ұйқас дегеніміз бұл өлең жолдарының бір-бірімен ұқсас болып келуі. Стихотворение пишется в столбик. Өлең баған түрінде жазылады. Задание номер 2. Прочитай слова. Какие из них рифмуются между собой? Сөздерді оқы, олардың қайсысы өзара ұйқасып тұр? Семья, друзья. Леса, дорогой, лететь, смотреть, поля, родной. Теперь найдем, какие слова рифмуются. Семья, друзья, леса, поля, дорогой, родной, лететь, смотреть. Задание номер 3. Назовите люди, каких национальностей живут в нашей стране. Біздің елімізде қай ұлттың адамдары өмір сүретінін атаңдар. Национальность – ұлт. Казахи, белорусы, узбеки, украинцы, русские, корейцы, немцы. В нашей стране живут люди разных национальностей. Это казахи, белорусы, узбеки, украинцы, русские, корейцы, немцы. Біздің елімізде әртүрлі ұлт адамдар өмір сүреді. Бұлар қазақтар, белорустар, өзбектер, украиндар, орыстар, кәрістер, немістер. Задание номер 4. Напиши в тетради предложение. Дәптеріңе сөйлемді көшіріп жаз. Главное богатство Казахстана – это дружба народов. Қазақстанның басты байлығы бұл халықтар достығы. Задание номер 5. Прочитайте с помощью учителя предложения. Правильно подберите к ним картинки. Мұғалімнің көмегімен сөйлемдерді оқыңдар. Бұл сөйлемдерге қажетті суретті таңдап қойыңдар. К первой картинке А подходит предложение второе. В Казахстане есть горы, степи, поля, реки, леса, пустыни. Қазақстанда таулар, далалар, егістіктер, өзендер, ормандар, шөл далалар бар. Это картинка А. Ко второй картинке подходит первое предложение. Екінші суретке бірінші сөйлем сәйкес келеді.
В Казахстане живут щедрые и гостеприимные люди. Қазақстанда жомарт және қонақжай адамдар өмір сүреді. Задание номер 6. Подбери к словам предметам слова-признаки. 6-шы тапсырма. Зат атауларына заттың атын атайтын сөздерге заттың сынын білдіретін сөздерді таңдап қой. Какая дружба? Верная дружба. Адал достық. Еще крепкая дружба. Мықты достық. Гостеприимный народ. Қонақжай халық. Добрый народ. Қайырымды халық. Родной край. Туған өлке. Богатый край. Бай өлке. Еще любимый край. Теперь состав вопросительное предложение со словосочетаниями. Сөз тіркестерімен сұраулы сөйлемдер құрастыр. Что такое крепкая дружба? У кого верная дружба? Какой народ гостеприимный народ? Ты любишь свой родной край? Ребята, на этом мы закончили этот урок. До свидания, до следующей встречи.